саламатсыздар ма достар, біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз. Бүгін біз Алтыл компаниясының модемімен, мені мынандай болды, мен қанша қалдым бұны, 18990 сияқты, ұмытып қалдым, бағасын айтып беріңіздер. 2021 қыркүйек айында алдым, шыны керек қазір пайдаланбай кеттім, өзім басқа оператордамын, оның түрі мынандай. Ашып жіберейік. Мынандай сим карта алуға болады, мынандай мына алынады, мынаның ішінде паролі бар, вайфайдың аты, ұзаққа шыдайды көп. Бір минусы мына экстренный случайда, мына бар ғой Алтел компаниясы, егер қарап отырса экстренный случайда қосылмайды. Мысалы мына өшіп қалды, маған бір ақ минутқа интернет керек, мысалы каспи беруі там бір ватсаптан бірдеме жіберуге 30 секундқа да қосылмайды. Оған дейінгі компанияде модельді қосылып жүрді. Так, мына сим карта. Басқа компанияның сим картасы алынбайды. Так, батареясы мықты, ұзаққа жетеді, 5-6 сағатқа жетеді әйтеуір. Бірақ енді ойын ойнасаңыз интернет арқылы кішкене төмен болады. Мына жақта да паролі бар. Қалай Алтел несі қалай ұсталатыны. Түрі мынандай, бұл жерде жасыл жанып, жасыл жанып тұрса бәрі нормально, қызыл жанып тұрса экстерні деген сөз, яғни сеть жоқ деген сөз, сообщение келді деген сөз, мына жасыл жанып тұрса. Так, қосу үшін басып тұрамыз, болды. Мынау дейтін бір көп болса 10 секунд жанып тұрады да жақсы болады. Бұлар өте ұзаққа шыдайды. Мысалы мен біреуін алдым, бұл ұзаққа шыдайды, мен біреуін алдым, бұл 5-6 жылға әлі шыдап жатыр. Көрін сеть жоқ қазір, бұның ішінде интернет те жоқ. Абонент төленбеген, заряд мына қып қызыл болып жанып тұрса заряд бітейін деп жатыр деген сөз, осылай жанып тұрады бұл қып қызыл. Так, мынаның ішінде бір инструкция болды, қағаз болды, мен оны лақтырмаппын. Толығырақ білемін десеңіз, мен енді поверхностьын айтып кеттім ғой, енді бүкіл ішкі құрылысын қалай жұмыс жасайды анау мынау десеңіз, мынаның бәрін оқисыздар, мен білемін оның бәрін, сіздер оқымайсыздар. Так, мына жерде бұлдың қазақшасы, мен білемін сіздер орысша түрін оқисыздар, қазақша түрінен гөрі оқысаңыздар да. Так, міне мынау мынандай, біліп жүремінгі жазылыңыздар. Мынау не үшін екен? Бұл дейді мынаның ішінде таза болады, өзім басынша таза ұстағым келді. Бір басасыздар, міне көрдіңіздер ма, өшіп қосылып тұр ма? Қосылып тұр, өшіп деймін. 1 2 3 4 болды өште. Так, мен саламын, мен пайдаланбаймын уақытша, маған бір әзірше керек емес, мен басқа оператордамын, қай оператор болса айтпай ақ қояйын, керек емес сияқты. Жарайды, жақсы ұстаймыз. Болды, коробкасы мынандай. Мынандай, мынандай, мынандай. Болды, міне так, жылдамдығы 150 мегабайтқа дейін, секундқа дейін барады. Скорость, білесіздер бізде ондай скорость қайда, 2.4 герц дейді. Wi-Fi түсінетіндер бар ма? Мен түсінбеймін оны, 2.4 не герц. Аккумулятор 2050 мах, яғни матч, ұзаққа шыдайды 5-6 сағатқа. Бір уақытта 10
10 адам кире алат бунун ичине. Я. 11 адам кире алмайт. Жакшы. Я. Сиз өзүңүз мына IP адреси бар мына ичине 192 деп басталат, соган кирип сиз сообщение карай аласыз. Wi-Fi'nin parolünü ауыстыруга болот, паролдун атын ауыстыруга болот Wi-Fi'nin. Жарайт, рахмет, я билем сиздер менин каналыма жазылмайсыздар. Рахмет карагандарыңызга. Бул 2021 жылдын баасы менен 19 000-18 000 аралыгында турат. Арине ал алдагы убакыттарда өсөт. Өкүнүчкө орой, бизде Казакстанда билесиздер, бир зат арзансымайт никогда. Кымбаттайт. Билип жүрөмгө жазылыңыз, лайк басыңыз. Я билем, сиздер жазылмай кетесиздер, мен билип турам. Рахмет сонда да.